Söz var. Maman Bizim olsun dedin. maman soyun, bizim dini başkarma var, mamandar var Kudayga şükür. Olardın bugünkü bet bейнеsi, sawatı, деңгейi өтө жогору. Ал енді оларда өздері де мойындайтын таблиғ жамағаттың ең басты кемшілігі олар сауатсыз болады. Олардың алдындағы мақсат Алла деп айтылуы ғана дегенге келіп тіреледі де, онда тұрған не бар екен деп олардың түпкі басы негізін қалағандардың ойы және олардың мақсат мүддесі басқаша. Ал соның қарамағында қызмет етіп жүргендер жүрегі таза болуы мүмкін, ниеті таза болуы мүмкін, оны Алла деп айтсам деп жүрген болуы мүмкін. Ал олардың барлығын сырып тастасаң және көп адамды діннен алыстатып аласың. Осы тұрғыдан алып қараған кезде жаңағылардың осыны әдемі пайдаланатын жерін түсіну керек. Бұл таблиғи жамағаттың тек қана жаңағы Пакистанның немесе Үндістанның бір салт дәстүрлерінен ғана әсерленіп қана емес, бұлардың бір негізінде бір сопылықтың нышандары бар мы? Сопылықпен бір қатынастары бар мы бұлардың? Бұның солдықпен шатастырылатын жері бұлардың негізін қалаған жаңағы Мұхаммед Ильяс сопылық жолды ұстанған адам. Ол өз жолынан шығып, ол жолдан шығып, өзін табиғи жамағат қалыптастырды. Демек, басқа жол қалыптастырды осы жерден. Оны сопылықпен екеуін шатастыруға болмайды. Ал бірақ сопылықтың элементтері мыналардың бойында бар. Әуелгі ұстаздар солар болғандықтан элементтері бар. Бұның тағы бір жоққа шығаруға болатын жері біздің дәстүрлі дінімізге көлеңке түсіретін жері осы жерде жатыр. Жаңағы сопылық негіз, біздің негізіміз сопылықта біте қайнасып кетсе, мыналармен екеуінің арасында шатастырған кезде, сонда біздің ұстанған жолымыздың негізі осылармен, осылардан бастау ала ма, сонда біз осылар болсақ дәстүрлі дініміз осы сияқты көрініс бере ма деген ұғым бізді өз дінімізден алшақтата түседі. Бұлар пайда келтіреміз деп отырып, бір жағынан кері әсер беріп жатқандығы осында жатыр. Екеуінің ара жігі мүлде басқа. Екеуі қосылмайды мына жерден. Бұлар өзіндік Бағыттың. бағыт ұстанған бір жолы да басқа және киім үлгісі де басқа. Ал түбі негізі бір, бірақ осыған қарап шатастыруға болмайды. Енді жаңа ағамыз айтып кетті ғой, бір ұқсас тұстары бар деп. Сопылық жолында, тарихатта күнделікті асырдан бастап 24 сағат ішінде істелінетін амалдар бар. Жеке адамның зікірі, намаздан кейінгі оқитын Құраны, таң намаздан кейінгі Ясин сүресі деген секілді ұстанат, 24 сағат бойы істейтін амалдар бар. Оны қайталап еске түсіріп, соны орындап жатсың ба деп бір-бірін шамалы құлшылыққа құлшындырып отырады. Таблиғ жамаатында да бар ол нәрсе. Күнделікті мысалы 25 адамға уағыз айту деген секілді, күнделікті жеке өзіңнің амалың, зікірің, олар да соны сұрап орындадың ба деп әлгі әміршісі ішіндегі 40 күнге шыққан кезде, 3 күнге, 4 айға шыққан кезде сен бүгін орындадың ба, зікірін істедің ба деген секілді сұрап отырады. Әлгі тарикатта белгілі бір кісі болады, сопылықтардың басшысы содан ғана барып дәріс қол алып сабағын нетіп жатса, дәріс алып жатса, бұл жерде сол 40 күнге шыққан кезде, 4 айға шыққан кездегі басшысы ғана оларға басшы болып отырады. Ол тексеріп, қадағалап, сұрап отырады. Сондай бір ұқсастықтары бар. Мен сіздерге қояйын деген сауалым, мен таблиги жамағат пен дәстүрлі исламды қалай айыра аламын? Себебі олардың ұқсастықтары өте көп. Сол себепті сіздер маған нақты қалай айыра аламын? Екінші сауалым осы: таблиги жамағат не себептен Қазақстан Республикасында тіркелмеген? Бұларды айыру, ол бүгінгі таңда сыртқы бейнесіне қарайтын болсаңыз, оны өзгерте салу мүмкін ертеңгі күні келіп. Сондықтан да қай бір жамағатты айыру үшін сіз өзіңізге жақын болған мешітке барып, маған осындай осындай нәрселер айтып жатыр, осы дұрыс па дұрыс емес па деп мешіттердегі имамдардан, Құдайға шүкір жаңа ағамыз түрте кетті. Имамдарымыз бүгінгі таңда сауатты, өте мына білімді, Нұр Мүбарак университетін бітіріп шығып жатқан, 9 медресеміз бар, соны тәмамдап шығып жатқан білікті мамандар барып жатыр. Сондықтан да сол мешіттің имамдарынан сұрайсыз. Өйткені ол сырт бейнесін ауыстыра салуы да мүмкін. Сондықтан да ол сырт бейнесімен, немесе сіз діннің маманы болмағаннан кейін айтып жатқан сөздерін ажырата білмейсіз. Сол үшін де ең дұрысы барып имамнан мешітке жүгінесіз. Осы жерде тағы бір қосымша сұрақ. Бұлардың ұстанатын мәзхабы, жаңағы наным сенімге байланысты ақида дейміз бе? Ақидасы қай жағында? Бұларда қай елге баратын болса, сол елде шафи мәзхабы ма, сонымен жүре береді. Орта Азияға келді ма, ханафи мәзхабы ма, бұларды ешқандай мәзхабын өзгертпейді, ханафи бола қалады.
Tübü sol Pakistan yeli, India yerlerinde, Ündü yerlerinde. Tübü medreselerinin özünde bir kızıga. Bizim medreselerde anık-kanık arajıgın ajıratıp beretti. Şafi mezhabında bılay, Hanafi mezhabında bılay. Ne üçün Hanafi mezhabı basımdılık deyip ajıratıp berse, bunların medresesinde onday basımdılık körsetilmeydi. Nege? Ötken Kur'an'ın da barlığı var. Şafi de var, Hanbali de var. Barlığı var. Sonduktan da bunlar ol jaha basa nazar audarmaydı. Öz mezhabında kala versin, kay jol tutansa ustana versin. Mağızısı bizim uyumdağı adam bolıp, tabliğ jetkisi boldı. Maksatımız bölünmemiz, birigü degen sekilde. Mun sektasında ұқсайды екен. Mun sektasında biz бағдарлама жасағанбыз. Олар да жана қайдынды ұстансаң ұстана бер, мына жерде намазыңды оқи бер, мына жерде шоқына бер дейді. Бірақ біздің бағытты ұстансаңыз болады, мақсатымыз дейді, дүниежүзінің діндерін біріктіру дейді. Астарында жаңа бір ұқсастық бар деп ойлап қаламыз. Жалпы тіркелмеуіне байланысты Серік Мырза. Тіркелмеуге байланысты мысалы әрбір таблиғ жамағатының өкілдерін алып, әрқайсысымен сұхбат жүргізетін болсақ, олардың жаңа өздерінің жаңағы тек өлшемдері бар, қатып қалған. Содан артық шықпайды. Олардан құжат сұрайтын болсаңыз, олар құжат ешқандай құжат қажет жоқ. Біздің Қазақстан Республикасының азаматымыз, осы жерде жүре береміз деп айтады. Сондай өздеріне ақтаулар тауып алады. Сосын осы Қазақстан Республикасы бүкіл миссионерлік ағым жаңағы діндердің барлығын тіркеуге алған кезде олар құжат ұсынбайды. Себебі Қазақстанда олардың көсемдері жоқ. Көсемдері жоқ. Олардың барлығы жаңа шетелдерде отырған, а шетелдік азаматтар қалайша Қазақстан Республикасында көсем жоқ емес, көсем ұсынбайды дегеніміз дұрыс болатын шығар. Иә, көсем ұсынбайды. Араларынан біреуін, мынау біздің көсеміміз. Дұрыс айтып, өте дұрыс айтып. Жолаушының ұсынбайды, машиналар ұсынбайды. Көсем ұсынбайды. Төрхан аға, жаңа Оралхан мырза да айтып жатыр. Бұлардың ішінен біз уағыздап түсіндіріп, кейбіреулер жаңағы қайтадан өзіміздің жаңа дәстүрлі дінімізге қайтып оралып жатқандар бар дейді. Бірақ алайда басым көпшілігі мен түсінгенім әлде де сол қатарда жүр. Басым көпшілігі жүр. Бұл мен өз басымда кездестірген кездерім болған. Жаңағы жүріңіз мешітке барамыз деп құтты мешіттің адамы сияқты өзін көрсететін әдеттері де бар бұлардың. Сондағы бір түсінік бұл адам мысалы имамдар айтып жатыр ақиқат. Мына дініміз осы бабаларымыз осы жолмен жүрген деп. Бұлар не қып соға қатып қалған деп ойлайсыз? Бұл психологиясы әлде бір бұлардың миында бір оқылып зомбировать етіп дегендей жадылап тастаған бір нәрселер бар ма? Өзіңнің жаны бар жадылау деген. Жалпы жадылау деген ұғым да бар. Ол жадылау деген сөз ол жалпы адамның сана сезімін гипноз арқылы магиялық түрде байлап тастау дейді оны. Оны кезінде қазақтар ана дуалау деп те айтты. Жаңағы кезінде болды ғой сондай нәрселер. Жалпы бұл нәрсенің өзі негізі бар. Ал осындай бір ұйымға барған кезде адам не себепті ол ұйымға барады? Ол ұйымнан ол өзінің жан қалауын тапты. Түсіндіңіз бе? Өйткені ол семьясында айтылмаған нәрселерін ана ұйымда басқа адамдармен бөлісті. Сол себептен ол адамдар оған жақын. Ол адамдар ақыл кеңес айтады. Ол адамдар бағыт-бағдар береді. Сонысымен ол құнды қасындағы жолдас. Ол жолдасынан ол айырылғысы келмейді. Онымен дос болады. Онымен сырлас болады. Семьясындағы болып жатқан түрлі кикілжің, ағайын арасындағы келіспеушілік осының бәрін ол айтып отырады. Ол сөз жоқ, ана досы оны тыңдайды. Тыңдарман. Егер тыңдарман жақсы болатын болса, жаңағы сол тыңдарманды іздеп келген адам ол сөз жоқ тыңдарманға байланады. Дос болады сонымен. Бұның негізгі себебі сонда. Ал енді өзіңізге осындай кісілер келіп, жаңағы жерде біз осыған шалдыққан едік, ұрынған едік болмаса, немесе сол адамдардың жанұяларынан келіп өтініш жасап, сізге жаңағы психологиялық көмек сұрағандар болды ма? Ондайлар болған жоқ. Себебі болмайтын себебі. Өйткені ол жерде жүрген адамдардың бәрі өзін жақсы сезінеді. Өйткені ол өзінің жан қалауы деп отырмын ғой. Сондықтан ол басқа адамдардың қатарына қосылмайды. Олар ұсыныста алмайды, пікір таласқа да түспейді, ақыл кеңесте сұрамайды. Өйткені ол ақылшысы қасында ғой. Ол іздемейді. Сондықтан мұндай адамдар жаңағыдай психологтарға барып, ямаса басқа мамандарға барып, мен арылайын деген талпынысы еш уақытта болмайды. Өйткені ол сол өзінің жүрген жүрісін дұрыс деп есептейді. Келді Оралхан мырза, жаңа айттым отырсыз ғой. Келеді жаңағы ой мен қателескен екенмін дейді, мойындайды дейсіз. Ал енді жақсы ол мойындады. Бірақ одан кейін, мысалы бір ауру бар, оны жаңағы емдеу бар, немесе жаңағы айықтыру бар одан. Тек қана мысалы жарасын ғана тамып қана қойып жібере салмайды ғой. Сіздер олардың жаңағы қайтып оралдық дегеннен кейінгі жағдайына не істейсіздер?
Енді ағамыз айтпақшы өздігінен келе алмайды. Қай бір ағымда жүрген кісіні одан да сауаттырақ біреу оны қандырмайынша, оның көкейіндегі сұрақтарына толық жауап бермейінше ол қайтпайды. Қашан қайтады? Одан да сауаттырақ біреу оны. Сондықтан да көбісі ата-анасын тыңдамайды дейді, бізде бітеді. Бұл қандай жол екен, өз ата-анасын тыңдатпайтындай соншалықты деп ойлайды. Ол ата-анасы одан білімді болып тұрған жоқ дін саласында. Содан кейін ол ата-анасын тыңдағысы келмейді тұрады. Оның білімі менен төмен дейді де, өзінің сұрақтарына жауап бере алмайды. Сол үшін айтатынбыз ата-анасына, имамдарға алып келіңіздер деп. Енді біз оған анық қанығын айтып түсіндіріп бергеннен кейін не істейді? Демек, ол 100-100 бірден бұралып кете қалмайды. Қайтып барып онымен сөйлесетіндер де бар. Енді адам ғой, аяқ қолын байлап отыра алмайсың оны. Әу баста бір келгеннен барлығын жайып салмайсың ғой. Тағы да бір сұрақтармен келіп жатады. Қайта-қайта біз барынша байланысты үзбеуге тырысамыз. Нұрегелді, мешітпен байланысты үзбеңіз деп. Бұлардың жаңағы менің естігенім, таблиғи жамағат, біз мұсылманбыз, біздің жаңағы біз ең үлкенбіз, біз ең жақсысымыз, көріктіміз, көркеміз дейді мысалы. Шынменде бұларды бір мәдениет әкелушілер деп санай аламыз ба? Исламды мәдениеттен бөліп қарауға болмайды. Мәдениеттің негізі исламда жатыр. Сондықтан да жалпы дінге қатысты қай ағымның өзінің жеке ішкі құрылымдарына үңілмесең, жалпы ислам деп қабылдасаң, онда өзіңді өзің жоққа шығарған сияқты әсер қалдырасың. Ал енді олар бізге не береді? Біз несін алуымыз керек деген тұрғыда келсең, қазақ еш үлесбейтінін аңғарасың. Біздің дінімізге, біздің жүріс, мынау қазақ әубастан дінді былай жүріп таратпаған бізде. Мынадай топ құрылып, бұның бір қызығушылығы жастарды тартуға себепкер болатыны бізде мына жамағаттың қалыптаспағандығынан байланысты деп қарастыруға болады. Жамағат орта бізде үйлестіретін тек қана діни басқарма және мешіттер ғана ғой. Мешіттің жамағаты бұл өзі бұл оны жамағат деп қабылдау қиын жалпы. Ол әртүрлі бағытта келетіндер бар. Құран оқыту үшін бағытта келетіндер бар, және тілек тілеу үшін келетіндер бар, және ауырған сырқауға байланысты келетіндер бар. Ал тағы діни бағытта, діни ұстаныммен келетіндер өте аз. Құлшылықпен келетіндер, ғибадатпен келетіндер. Жаңағылардың барлығының проблемасын алып тастасаң егер де, мешітке адам келмей қалады. Барлығы проблемамен келетін адамдар. Ал аналардың баратын жері, бұлар таза діни ұстаныммен барады мақсаты. Олардың ажырамайтын сондықтан. Осыны біз егер де дінімізде осыны жамағатты қалыптастыра алсақ, оның баяғыдай болмауы мүмкін. Бірақ жаңа тұрпатта бола ма, жаңа мәдени деңгейде бола ма, имамдарымызды біз жаңа деңгейге көтер алдық қой. Осы тұрғыдан біздің өзіміздің жамағатымызды қалыптастыра алсақ, жаңағыдай сыртқы әуестеушілік, қызығушылық тыйылар еді деп ойлаймын. Енді бұл арада бір қосып кететін жайт, жаңа ағамыз айтып отыр ғой, әр елдің өзіндік бір дінді тарату үрдісі бар деп. Кейбір кісілер айтуы мүмкін, не жаман нәрсе айтып жатыр олар деп. Мүмкін өз елдерінде сол үрдісті жүргізу дұрыс болса дұрыс шығар. Бірақ біздің елімізде дінімізді тарату өзіндік бір үрдісі бар. Жаңағы бізде мынандай нәрсе қалыптасқан. Барып есігін тақылдатып ұсынып, дінің сенің не бейшарам еді, сонша әркімнің есігін тақылдатып барып ұсынатын деген секілді ұғым қалыптасқан. Керек адам, ізденген адам өзі келеді, үйтіп әркім барып мазалама дейді. Ал енді бізде де бар, медреселер бар. Кешіріңіз аға, осыдан 5 жыл бұрын біздің үйімізге осындай, мен ислам дінін таратушымын, Алланың разылығы үшін мен ислам дінінен сіздерге хабардар етуге келдім деп бір кісі келген. Өзіні жаңағы сақалын өсіріп алған, мен ислам дініндемін деп бізге уағыз айтып, осы ислам жайлы хабар таратқан болатын. Сонда ол кісі осы дәстүрлі исламның адамы ма, әлде таблиғи жамағаттың адамы ма? Енді сырттан қарап, ол пәленше еді деп айтып бере алмаймыз енді. Бірақ олар көбінесе жоқ дегенде 2-3 адамнан жүреді. Жеке жүрмейді. Барып тақылдатқанда да біреуін ішінен бас шығып қояды, біреуін жол көрсетуші, біреу сөйлеуші қылып қояды тағын, барып тақылдатып, жаңағыдай сөздерді айтып, насихаттайды. Ал егер дәл сол үрдіспен келген болса, онда таблиғи жамағат болуы мүмкін. Бірақ мүмкін басқа да біреулер де болуы мүмкін. Өйткені бүгінгі таңда таныс тамыр арқылы барып та сәләфи бағытында жүргендер де өздерінің діндерін үгіттеп жатыр. Жақсы.
Biz bularda jaksı tanıdık kız. Bosla istedik ki bütkül jana nesini ayıp jatsızlar. Bulardın metodikasını, jumuştuğu tertibini ayıp jatsızlar. Yendi budan, bulardan naktı körülgün bir zardap. Mısalı, jana salafi ağımdarını ayıtsanızlar, oların soğusuzluğa, jana jihatka, nemese...